Махрге не қалайсыздар? Жан, басқа жерде неге қою керек еді да? Не, ну, жерге отырып алып, еще тақиясы да жоқ қой. Танысым еді, класстасым болды ғой. Бірінші күн сияқты неге қиып отқан, ә? Сіз Махрге не қалайсыз? Чанган X5 па? Е, ол қымбатты қылады кәдімгі. Молда, бір минут, бір сәт түссей, жағдайым нашар ғой мен. Сіз ойландыңыз ба? Жигули. Е, ол кәдімгі. Молда, бір минут, бір сәт түссейм, үйдің ортаңшысым. Болып түссең, керек емес қой, алмай ақ қояйын. Ә, бір минут, е, молда, е, жан, сәт түссей. Қалай болды? Мен беретін болдым махр. Негізі ондай жоқ еді да. Просто молдеке, бұл байдың қызы еді ше. По идее, көруге болады. Сіз не сұрайсыз? Чанган X5. Қазір, бір минут, е, жан, үйге не деп айтамын? Сәл түссей. Не алдыңыздар, нақты шешіп алдыңыздар ма? Онда ана Кезең дейтін магазиннен ше, свитер мен кардигандар полный 5000 теңге болып жатыр, соны әпересің. Ветровка, аяқ киімдер полный 15 000 теңге болып жатыр. Сосын мына костюм шалбарлар 25 000 теңге болып жатыр ше, полный скидка болып жатыр. Негізі, по идее, ондай жоқ ше. Молдеке, сіз де барасыз ғой, бірге киінеміз ғой. Молдеке, негізі олай болмайды ғой, по идее ше. Болмағанда некені қиып қойдым уже. Рахмет, молдеке, бақытты боламыз ғой. Болмайды. Е, жап аузыңды, некеміз қиып қойды уже. Сыныптас. Е, бұл үйдің еркегі мен. Е, шошытпа қолың. Е, ажырасып кетеміз қазір, төркініне қуып жіберемін қазір. Е, бейшара, жағдайы жоқ.